Данияр Сағындықов, журналист. Шығармалары республикалық, облыстық мерзімді басылымдарда жарияланып тұрады. Қайсар қыз. Әңгіме. Қаңтар айының ортасы. Тегі осы айда қыс мезгілі өзінің қаһарына еріп берді ме, әйтеуір апталап бораған қардың әлі де тоқтар түр жоқ. Бірде жапалақтап, кейде ұшқындап көктен түскен ақ ұлпаның толассыз жауып тұрғанына бүгін 6-шы күн. Төбеден қалықтап түсіп жатқан қар ұлпалары ықылас танытып, назар аударған жанға қыз көркін қыздыра түскендей әсер қалдырады. Төңіректің барлығы да ақ мамыққа оранып, өз бетінше тына қалған. Тіпті айналадағы сорайған терек талдар, көркімен көздің жауын алатын ғайындардың барлығы ақ жамылған күйде бұтақтарын әрең ұстап тұр. Сырттай қарағанда сол ағаштар маңайынан өткен адам баласына құдды иелеп сәлем беріп тұрғандай. Тізеге таяу қалың қар айналаның барлығын бір өзі ғана билеп алған. Мұндай кезде омбылаған қарды кешіп жүру кез келген жан үшін бір азап. Осындай ызғарлы аязды күндерді қарлығаш мектептен үнемі қалың ойға шомылып үйіне қайтады. Бұл қыздың көңіл күйі күн райымен санасқандай ақ бір ашылған емес. Қыс мезгілі ашуына мініп сыздағанына 6-шы күн болса, қарлығаштың жүзін мұң басқанына бүгінде 6 айдың жүзі болған. Өткен күнгі қайғылы уақиға бұл қызды ең жақын деген абзал жандарынан айырған еді. 6 ай бұрын әкесі мен анасына ағасы қос еріп, үшеуі өз көліктерімен орталық базарға тұрмысқа керек заттарды аламыз деп кеткен еді. Қайтар жолда орын алған жол көлік апаты салдарынан сумажал асқар таудай асыл әкесі мен қорған болар жалғыз ағасы Ермекті тіл тартпастан алып кетті. Көрер жарығы таусылмаған анасын абырой болғанда Құдай сақтап қалған тұғын. Алайда шеше байқұстың маңдайына жазылғаны сол болар. Көлік апаты оның омыртқасына залал келтіріп, жүру мүмкіндігінен айырады. Есіне сол бір кездегі қаралы күндер түсі қарлығаш еңкілдеп жылап алады. Көзін жұмса болғаны, қызғалдағым, деп еркелететін әкесі мен қарындасым деп мойнына салып көтерген ағасы елестей береді. Жығылғанның үстіне жұдырық болғандай анасының жағдайы анау. Арбаға таңылып, өздігінен тұрып, отыру үшін бір адамның көмегіне мұқтаж. Міне, осының себебінен қаршадай қыздың мұң шалған қабағы әлі күнге дейін бір ашылған емес. Қанша тырысып ұмытайын десе де оның жан жарасы жазылмай келеді. Қыз өміріндегі ауыртпалықтардың барлығы осылайша тайға таңба басқандай санасынан ұмыт болар түрі жоқ. Қарлығаш биыл 11-ші сыныптың оқушысы, мектептегі озат деп танылған білімгерлердің қатарында. Кез келген пәнді сүйіп оқиды. Үйге берілген сабаққа мұғалім тапсырғаннан да асырып дайындалып келмесе көңілі көншімейді. Ұстаздардың барлығы қарлығаштың осындай ерекше талабына тәнті. Бірақ та ол өзінің бойындағы осы бір жетістігіне қуанбайтындай. Сыныптас құрбы қыздары мектеп табалдырған аттағаннан кейінгі өздерінің жүрек қалауындағы мамандықтарын бір-бірімен жарыса айтады. Құрбылары осылай өзара шүйіркелесіп әңгіме дүкен құрғанда қарлығаш оларды тыңдап қана отырады. Мектеп бітіргеннен кейін қандай оқу орнына түсу жоспарыңда бар? Деп сұрай қалса жауап бере алмай қиналып кетеді. Мұндай кезде тіпті білмеймін, әлі нақты бір шешімге келе қойған жоқпын, деп қана құтылатын. Басқа не айтсын? Анам мүгедек, қарайласатын адам жоқ,
Kalağa barıp bilim alu men üşin tek arman gana bolup tur. Dep aytamı? Joq. Olay deuge ausı barmaydı. Sebebi bir jağınan özünün qatırlastarından qalıqsı joq. Alayda başka amal bar mı? Eki ayağı sal bolğan jalğız şeşesin japadan jalğız tastap kete almaydı. Sondıqtan qarlıqash üşin bala xiyaldın jetegin erip qalağa barıp bilim alu orındalmaz arman bolıp kalğanday. Tört kabırğağa kamalıp kırbosqa oturğandan görü qarlıqaştın mügödük şeşesi koluna jip pen biz alıp toğma toğudu ürünşükte adetke aynaldırgan. Bozarıp atkan tañnan kızarıp batkan keşke deyin bağıyla sol üspen uaqt ötküzed. Toğuğan zattarın satıp nepaqaların ayırad. O'nun kolundan çıkan dünyalarına kızıqışlık tanıtkan aul tırgındarı arnaya tapsırsta beret. Memleketten mügüdök bolğasın alatın azın aulaq jardem aqısı jane bar tığın. Barğa kanağat kılığan iki jan tapkan tabıstarın kün görüstörüne arı beri tartıp jürüp jetkizede aytuur. Osılay gündügün айды ай жалғап жесір әйел мен жартылай жетім қыздың күндері бір қалыпты өтіп жатты. Мүгедек ана баласының қамы мен оның келешегіне алаңдайды. Арбаға таңылып қызының болашағын байлап отырғандығына кейде өзін кінәлі сезінетіндей. Қарлығаштың мектепті тәмамдауына санаулы айлар қалған сайын бағила қалың ойға шомылып кеткенде күйде отырады. Анасының бұл күйін сырттай бақылап жүрген қарлығаш алғашқыда аса мән бермейтұғын. Өзім секілді әкем мен ағамды есіне алатын шығар деп ойын түйейтін. Алайда күн өткен сайын анасының өзін-өзі жегідей жеп, қалың ойдың шырмауынан шыға алмай жүргеніне күбә болған қызы енді анасына алаңдай беретін болды. Қайғы-қасірет анамның түбіне жетер ме екен деп қорқа бастады. Мам, мама, әрине мен сізді түсінем. Әкем мен ағамның қазасы оңай тиген жоқ. Сол күндегі уақиға менің де әлі көз алдымнан кетер емес. Уақыт емші дейді емес пе? Құдай қаласа, алдағы күндеріміз бір ретіне келер. Өзіңді бұлай жегідей жей беру әсте дұрыс емес. Мен сіз үшін уайымдаймын. Деген қарлығаш көзіне жас алардай күйге түсіп, қос бірдей тіреу болар жандарым келмеске кетті. Енді өзіңнен айырылғым келмейді деп анасын құшағына басты. Қызының бұл сөздерін бағила жан жарасына ем болардай қып қабылдады. Алайда анасын осы күнге дейін мазалап жүрген басқа жайт екенін қарлығаш білмейтін. Айналайын шарығым, сен менің жалғызымсың деп бағила біраз күрсініп алды да сөзін әрмен қарай жалғады. Қарлығашым, мен сені мына жарық дүниеге алып келген анаңмын. Сондықтан кез келген шеше өзінің бауыр етінен жаралған баласын тек жақсы адам болып қалыптасып, әрдайым биіктен жарқырағанын қалайды. Мен де өз қызымның келешегі жарқын болып, алдағы күндерде биік белестерді бағындырғанын және тек жоғарыдан көрінгеніне күбә болғым келеді. Ана жүрегімен тек қана сенің бақытты болуыңды қалайым. Маған одан басқаның керек жоқ қой құлыным ау деп қызына күлім деп қарады. Шешесінің бұлай сөйлегеніне таңырқаған қарлығаш сөздің түп төркінін аңғармақ болып, мама, бұл айтқандарың мен нені меңзеп отырғаныңызды түсінбедім. Қарлығаш, сен мені дұрыс түсін. Мамадай айтшы енді адамды қинамай деп көздері мөлдіреген ол анасына еркелей түсті. Қарлығаштың жауап күтіп отырғанын сезген бағила алғашқыда сөзді қалай бастарын білмей біраз абдырап қалды. Алайда осы күнге дейін көгойды мазылаған сол бір ойлар бағилаға іштегі бір сырды айтуға еріксіз мәжбүрлегендей болды. «Ласточка моя» деп қызының маңдайынан сипаған мүгедек шеше қарлығашты бар мейірімімен бір еркелетіп алды. Көзі тірісінде әкесі қызын үнемі осылай атап отыратын. «Қызым, сен жассың. Көрер қызығың әлі де
алда деп ойлайм. Сабақ үлгерімің жақсы. Бос уақытында екі қолымнан кітап түспейді. Білім алуға деген ынта жігерін қатты қуантады. Мен сенің сол қадамыңды құптаймын. Яғни, осындай қарқынмен тоқтап қалғаныңды қаламаймын. Есіңде ме? Бала кезіңде дәрігер болам деуші едің ғой. Әкең екеуміз сендер ауырып қалсаңдар, емдеп отырамын дейтінсің. Ана ретінде, мен сенің сол мақсатыңа жеткеніңді қалаймын. Я, мама, қазірде дәрігер болуға деген қызығушылығым жоқ емес. Бірақ сізші, дей бергенде, Бағила қызының сөзін күлт бөлді. Мені қойшы, сенің болашағың алаңдай. Талабыңа нұр жаусын. Әкеңде өз қызының келешекте білікті дәрігер болғанын қалаушы еді. Оны өзіңді жақсы білесің. Сондықтан да осы күнге дейін көп ойланып, толғанып келе бір шешімге келдім. Білем, сен қарсы боласың, алайда айна алайын жарығым. Сен мені дұрыс түсінгөйсің. Мектеп бітіруіңе де санаулы ғана айлар қалды. Өз қатарластарың секілді, сен де жоғары оқу орнына түсуің керексің қызым. Мамадай, не айтып отырғаныңызды білесіз бе? Деген қарлығаштың қос жанарына мөлдіреп жас келді. Мейлі, айтқаныңыздай қалаға оқуға кетейін. Алайда мына арбаға таңылып отырған сіздің күніңіз не болмақ? Бір адамның жәрдеміне мұқтаж болып отырғаннан ашыма. Мен кетсем кім қарайласа? Бұл сөздерді қайдан шығарып айтып отырсыз? Деп наразылығын білдірді. Мен сенің алдағы күндеріңді ойлап, уайымдаймын ғой шырағым. Қалай түсінбейсің? Деп Бағила өзін көптен бері мазалап жүрген түпкі ойының негізгі түсін айтуға көшті. Менің жағдайыма алаңдамай-ақ қой. Өз мәселемді шешіп қойдым. Ауыр тисе де қарсы бола көрмеші. Сенің жарқын болашағың үшін осындай қадамға баруды жөн көріп отырмын. Тек батыл бол, деп Бағила қызын құшағын алды. Білімге деген ықыласыңды көргенде мен қуанам. Сол талабың босқа құр болғанын қаламай. Сондықтан да өзіңе айтар ақыл кеңесім тыңдаш. Бала кезден бергі келе жатқан асқа қарманыңды бағындыратын кез келген сияқты. Сол себепті мен сенің жарқын келешегіңді байлағым келмейді. Аналық ақылымды тыңдап, сөзіме құлақ сал, деп Бағила көз жасын бір сүртіп алды да, маған қарайласатын бір жер бар. Ол қарттар үйі. Мені сол жерге тапсыр да, өз болашағыңды қалыптастыр, деді. Не? Не мені? Не айтып отырсыз, маматай? Қайдағы болашақ? Қайдағы қарттар үйі? Қарлығаш боп-боз болып өзгеріп шыға келді. Не айтқаныңызды білесіз бе? Осыдан алтай бұрын қос бірдей жанашырымнан айырылған едім. Тіреу болар жалғыз өзің қалғанда, сізден қалай бас тартам? Жоқ, мама, мен сізбен мүлде өспейм. Бұл ой қайдан келгенін білмейм. Алайда қандай қиыншылық болса да, мен сізден бас тартпаймын. Осыны біліп қойғансыз. Деп Қарлығаш анасының ойын шорт кесті. Тосыннан айтылған Бағиланың бұл сөздері Қарлығашқа төбеден жай түскендей әсер қалдырды. Дәрігер боламын деген бала арманы жайына қалып, қанша қиналып азап шексе де, оған бұндай көлеңке ой келмеген тұғын. Бұл жерде Қарлығаштың баға жетпес қазынасы, асыл құндылығы ол анасы еді. Кеудесін мейірімге толтырған жалғыз шешесін өзінен жырақта қалдырып кету. Қарлығаш үшін үлкен күнәмен тең. Осылай өз ойын түйген қыз, анасынан бұл жөнінде алдағы уақытта қайтадан сөз қозғамауын өтінді. Қаңтарға ақпан қосылып, артынан жылы шуағын шашқан көктем келді. Айналаның барлығы жадырап, құлпыра түскендей, ақ тонын ауыстырған қара жер мен бүршік атқан терең талдардың барлығы да төңірекке жылы шырай танытып, табиғатқа
ерекше сипат беріп тұр. Бұл күнде қарлығаштың көңіл-күйі бұрынғыдан өзгеше. Жан жарасы жазылып, көктем мезгілімен қатар қыздың да беті бері қарағандай. Әкесі мен ағасын сағынғаны болмаса, бұрынғыдай өзін қалын ойға салмайды. Анасы Бағиланың жағдайы да бір қалыпты. Ескі әдеті бойынша киім тоқумен күнін өткізеді. Қыстағыдай ауыл тұрғындары қызығушылықпен оның дүниелерін алмайтын болған. Үйреншікті болғасын өздігінен жүріп тұра алмайтын жанның қолынан келер басқа іс жоқ. Сондықтан мүгедек ана тоқмамен уақытын өткізеді. Анда-санда бұрынғы өз ұсынысын қызына айтып та қояды. Анасы баяғы тақырыпты қозғай бергенде қарлығаш оның сөзін бөліп басқа әңгімеге бұрып әкетсе, кейде бір жола өз наразылығын білдіреді. Алайда ұсынысын қызына айтудан Бағила жалықпаған. Нәтижесінде қарлығаш күндердің күнінде сол үнемі айтылған сөздерден бір шешімге келіп өз ойын анасына жеткізді. «Мама, мен сіздің әлгі қарттар үйі туралы айтатын ұсынысыңыз жайлы көп ойланып толғандым. Осы күнге дейін құлағыма құйып келген сол сөздеріңіз өзегімді тырнап бітті. Қатты қиналдым» деген қарлығаштың мөлдір қара көздерінен жас сорғалады. «Айтқан сөздеріңізді құп көрдім. Қалаға барып білім алайын» деген жас қыз анасының алдына еңкілдеп жылап жіберді. Қарлығаштан мұндай сөздерді естіген Бағилада қош жанарына еріп беріп, іштей қызының ақылға келгеніне қуанды. Қарлығаш құрбы қыздарына еріп, алғаш қалаға келген күні өзін жайсыз сезінді. Өзінің жүрек қалауындағы мамандыққа оқуға түскенін естігенде, қалпағын көкке лақтырып не қуанарын, не қуанбасын білмей, сан түрлі ойдың жетегіне түсіп қалған болатын. Енді қайтсын, жалғыз мүгедек шешесін қарттар үйіне өткізіп, білім қуып қалаға келді. Өзінің осы бір әрекетін құп көрмеген қарлығаш жаратқанның алдында үлкен күнә жасағандай сезінді. Дегенмен анасы қарттар үйінде өзіне ақ батасын беріп шығарып салғаны есіне түссе, қарлығаш қайта қайраттанып алушы еді. «Айналайын күнім, ботақаным, менің барымда, нарымда өзіңсің. Осының барлығы жаратқанның бізге берген сынағы деп білгейсін. Алдағы сол сындардан сүрінбе. Жығылған күннің өзінде де еш мойыма, жігерлі бол. Сен дұрыс шешім қабылдадың. Сондықтан бұл әрекетіне еш қашан өкінбе. Ана ретінде мен қызымның болашағы жарқын екенін іштей сезем. Алар асуың, бағындырар бересің көп. Тек бар күшіңді салып сүйіспеншілікпен, қызығушылықпен сол жолда білім ал. Сонда ғана талабың өлшемісін береді. Соны жадыңда сақтап алғайсың. Әрдайым еңсең тік, әр басқан қадамың нық болсын. Мен саған сенемін» деген еді сол кезде. Қарлығаш оқуда жүргенде анасының осы бір сөздері есіне түссе қайраттанып, рух, жігер алғандай әсерде қалушы еді. Өткен күнмен бір жола қош айтысып, өмірдің жаңа арнасына қарай өзін бақыттады. Анасы айтқандай ақ, бар ықыласын тек білімге арнап күндерін өткізді. Демалыс күндері қарттар үйіне барып, қал жағдайын біліп тұруды да еш уақытта ұмытқан емес. Керісінше, анасымен жүздесетін сол сәтті ол асыға күтетін. Араға біраз жылдар салған соң жігерлі қыздың бала арманы орындалған. Қазір медицина саласында қызмет етеді. Бүгінде қарлығаштың жас маман, білікті де білімді дәрігер деген атағы бар. Өзінің осы бір биік шыңды бағындырып, жеткен жетістігін жаратқанның қолдауы мен анасының артқан сенімі деп біледі. Таңғы самал жайлап соғып тұр. Бақ ішінде тез қатар орналасқан жасыл шыршалар, бұрқырап атқылаған фонтандар, сондай-ақ әсем дауыспен ән салған құстардың үні
барлығы да жаз мезгілінің көркін аша түскендей. Сол бақтың ішімен кешегі мұңлы да тартысқа толы күндерін көз алдынан өткізген қарлығаш қазір қолына бір шоқ гүлін алып, қарттар үйіне қарай ерекше толғаныспен қадам басып келеді. Енді ол сан түрлі ойдың жетегіне түсіп, алға қойған ендігі мақсаттарының кезекті жолын ойластыруда. Анасын тар қапастан шығарып, өзінің қамқорлығына алғаннан кейін сал болып қалған аяғын емдету жоспарында бар. Себебі мүгедек шешесінің өз еркімен жүріп кетеріне қайсар қыздың сенімі мол. Жасы ұлғайып, қараусыз қалған қарттарға пана болатын мемлекеттік мекеменің іші мұңға толып тұрғандай. Бұл жерде анасы мен қызы кездескен сәтте қос құшақ бірін-бірін ұзаққа жібермеді. Алдағы күндерде солай болмақ. Екі жанның қос жанарынан аққан жас еріксіз сорғалай жөнелді. Бұл қуаныштың көз жасы еді.